Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Зейін Шәрбай. Достар, бүгін мен сіздерге «Қош бол, Ютуб» деген видео түсіретін боламын, достар. Иә, мен жаңадан канал ашайын деп жатырмын, достар. Сол каналыма тіркеліп кетіңіздер. Сол каналымның заты, сілтемесі төменде болады, достар. Сондықтан сол каналыма тіркеліп кетіңіздер. Бұл каналды мен, достар, жабамын. Так, иә, достар, мен бұл каналды жабып, новый дан канал ашамын, достар. Бұл канал енді білмеймін қандай туралы видео түсіретінін, достар. Енді кейін бұл затты, канал ашып жатсам, достар, сілтемесі болады, достар. Қазірше сілтемесі неге болмайды десеңіздер, достар, мен бірінші канал ашып алуым керекпін, екінші канал. Сосын барып осы каналдың сілте осы каналдың видео, осы видеоға астында сілтемесі болады, достар, екінші каналдың. Осылай, достар, мен бұл Ютубпен қоштасамын, достар. Бұл шынымен, достар, енді бұл видео шықпайды. Бұл екінші канал ашайын деп жатырмын, достар. Ал пока, пока, чао, қош, қош болыңыздар, достар.